Ақтөбе облысының әкімі Асхат Шахаров студент жастармен жүздесті. Бас қосуға оқу заттары мен түрлі салада жетістікке жеткен жастар қатысты. Облыс басшысы жастармен қоғамның дамуына негіз болатын жалпыға ортақ құндылықтарды талқылады. Басқосуда есірткі мен құмар ойындар, буллинг, тұрмыстық, зорлық-зомбылық сияқты қоғамның кеселімен күрес мәселесі сөз болды. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев ұсынған негізгі идеологиялық тұжырымдар студент жастар тарапынан қолдау тапқан. Түрлі студенттік бірлестіктер үшінде аталған өзекті сұрақтар күн тәртібінде. Облыстық деңгейде жастар ресурстық орталығында өте көп ұйымдарды білемін. Осы ұйымдардың төңірегінде біраз жұмыстар жасалып жатыр негізі. Бұл қоғамдағы жастардың рөлін қалыптастырады. Сол жастар, бүгінгі жастар, ертеңгі болашақ шақтағы үлкен тұлғалар деп есептеймін. Яғни олардың араларынан лидерлер шыға бастаса, қоғаммен жұмыс жасап көрген адамдар шыға бастаса, алдағы уақытта да олар белгілі бір қоғамға жақсы әсер ете алатын тұлғаларға айналады деп ойлаймын. Облыс басшысымен жүздесуге келген студенттер көкейдегі сұрақтарын қойып, тұшымды жауап алды. Мәселен, өңірде бұған дейін жастар орталығы болмаған. Жиналғандардың пайымынша, шығармашылықпен шұғылдануға жағдай жасалып, жас мамандар тәжірибе жинақтайтын кешен өңірге қажет ақ. Жастардың уақытын тиімді пайдалану керек, жастарда бос уақыт қалмау керек. Яғни біз білеміз, бос уақыт болса, жастарда ол уақытын тиімсіз пайдаланады да, ал бізде орталық салынатын болса, ол біздің жастарды бір ортаға жинап, бір жүйе қалыптастыруға мүмкіндік береді. Ақтөбе облысы халқының 30% жастар, сондықтан өңірде оларды жұмыспен қамту мәселесі, ауыл жастарының проблемасына аса көңіл бөлінеді. Бүгінгі кездесуде де жас мамандардың қоғамдағы орны талқыланып, болашаққа нақты жоспар құрылды. Мансұр Есқожин, Болатбек Молдағалиев, Айбек Даутов, Ақтөбе 24 кезет.